айтыңызшы ер адамның тез тез ұрып арманған балалар деп отырсыз жаңағы алла ханым жесір әйелдер туралы қозғап кетті ғой иә сол жерде мына әйел адамдар жалғызбасты кезінде жесір аналарымыз болды ғой бізде мына балаларын еркектік гормондарын қайдан алған ана нағашына ағаларына айналады солармен бірге жүріп мына әкең барда жеріп жүр жеті ана дейді ғой атың барда жаңағы жеріп жүр жаңа әкең барда еріп жүр ел таны деп атың барда деп айтады енді негізі иә содан кейін жаңағы бізде ұрпақ тәрбиесінде балаларда мысалы ынжық сондай бір әлжуаз балалар болған болса оларды жылқыға салатын болған екен мына дистесторон гормонын көтеру үшін одан кейін жаңағы елгезе кішкене жаңағы шошақайлау балаларды қой бақтыратын болған міне сабырлық үйренсін деп иә үйренсін деп міне осындай бір өзіміздің ұрпақтан жаңағы бабаларымыздан қалыптасқан осындай тәрбиелер бар да негізінде қазіргі жүйеде де ондай нәрсені келтіруге болады да егер жаңағы 90-шы жылдары жаңағы гормон жетіспеген балалар туралы айтып жатсыз ғой иә соған айтып отырмын ұсыныста жаңағындай бізде залдары бар жаңағы клубтары бар ерлер клубтары сияқты сондай клубтарға салу арқылы ерлердің жаңағы гормондарын көтеруге болады да негізінде ең бірінші